Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның құрметі ол кісінің жолына еруменен, ол кісінің жолын ұстанумен болады екен. Мен пайғамбарды сүйем деген жалаң сөздер өтпейді. Сіз бенен біз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламды сүйу деген сөз қалай болады дейсіз ғой. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады: сіздерде иман кәміл болмайды, мені өздеріңнен, бала шағаларыңнан, бүкіл жер бетіндегіден артық көрмейінше дейді. Бұл иманның бөлігі. Яғни сіз бенен бізде иманымыз кәміл болмайды, егер пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламды бәрінен де артық жақсы көрмесек. А бұл жай ұран, жалынды бір жалау сөз емес бауырлар. Бұл сіз бен біздің ақыретіміз. Түсінесіз ба? Егер сіздің біздің жүрегімізде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға деген махаббат жоқ па, онда иман да кәміл емес. Астағфирулла. Иман да кәміл емес. Бұнымен жұмыс істеуіміз керек. Бір. Екінші нүкте. Сіз бен біздің қандай құлшылығымыз болса да, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның жолына еріп қана қабыл болады. Ол кісінің жолына ермей қабыл болмайды. Аллаға деген ықыласыңыз қанша мықты болсын, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның көрсетіп берген жолымен жүрмесеңіз, сіздің ғибадатыңыз жоқ болады. Бұл екі. Ал үшінші нүкте бауырлар, Алланың ризалығын іздеген адам ата-ананың табанынан іздесін. Ата-ананың табанынан іздесін. Өйткені пайғамбарымыздан қалған өнеге бар. Бірінші Аллаға иман келтіру, одан кейін ата-анаға жақсылық қылу фарз айн екендігі жөнінде Құранда валлаху алам, мен енді ондай бір Құранды суып тұрған қари емеспін. Менің есебімде бар жоғы бір 6-7-ін таптым мен. Ата-анаға уабил валидайни ихсана сөзінің мағынасында және уабил валидайни ихсана сөзінің өзін 5 жерде таптым, соған ұқсаған тағы бір 2 жер, 6-7 жерде таптым. Мүмкін одан да көп шығар. Бірақ енді 7 жер Құранда айтылса аз ба? Айтыңызшы. Аллаға одан кейін бірден келеді және ата-анаға жақсылық қыл дейді. Аллаға сен, бірден одан кейін ата-анаға жақсылық қыл дейді. Қатар келеді. А Алла Тағала өзінің есімінің жанына біреуді қосатын болса, ол тегіннен тегін қоса ма? Айтыңызшы. Тегіннен тегін бір есім қосыла ма ұры ұлы жаратқанның есімінің жанына? Ешқашан да ондай болған емес. Себебін айтайын ба? Өйткені мына ата-ана Алланың махаббатының жұрнағы, дәлелі. Сіз бенен біз қол аяқсыз бейшара боп туылдық. Осы дүниеге келген кезімізде өзіміздің киімімізді кие алмайтын тыр жалаңаш едік. Қолымызда мүлік те жоқ, дүние де жоқ. Тамағымызды жия алмайтын қауқарсыз біреу едік. Алла Тағала міні саған деп әрқайсымызға өзінің екі құлын, бір ұрғашы, бір еркек пендесін иіп табаныңызға құл қып жығып берді. Сенің табаныңа кірген тікен менің маңдайыма кірсін деп, сіз қаңғырып далада жүрсеңіз сіздің тілеуіңізді тілеп, сіз қуансаңыз сізбенен шаттанып, өзі ішпесе ішпей, жемесе жемей, сіздің бақытыңызды өзінің бақыты санап, сіздің маңдайыңызға бір қаяу түссе, өмір түңіліп қап қараңғы қара түнектің ішінде қалғандай қайғырып, жүрегі қар сұрып, қақ-қақ айырылып отырған ата мен ананың махаббаты Алланың сіз бен бізге деген махаббатының бір кішкентай бір бөлігі. Сол үшін сіз бен біз Алланы сүйсек, ата-анамызды сүйіміз керек. Ата-ананың ризалығы сіз бен біздің жәннатымызбенен біздің арамыздағы нәрсе. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламнан сахих хадисте өз басым шамада бір 4-5 хадис санадым. Соның үшеуі джихад туралы келеді, үлкен-үлкен сахих хадистер. Одан тағы бір екеуі басқа мағынада келеді. Бесеуінде де «Я Алла, маған сүйікті амалды айтшы» дейді. Немесе «Я Расулалла, мен джихадқа барайын деп едім» дегенде
бар, ата анаңның жолында жихат қыл деп айтады. Бар, ата анаңның табанының астында жәннәт, соның астынан ізде жәннәті, мына соғыстан емес деп қайтар жібереді. Біреу айтады, я Расул, маған ең сүйікті амалды айтшы дегенде, соның біреуі ата ананың ризалығын ізде деп айтады. Аллаға ең сүйікті амал. Біліп алыңыздар, үйіңізде қарияңыз бар ма? Сіз бақытсыз. Сіздің қазынаңыз бар. Екеуі де бар ма? Субханалла. Сіз байсыз ғой. Сіздің төрт құбылаңыз тең адамсыз. Білесіз ба? Ата ананың орны Алланың ризалығының жанында болса, екінші бір нәрсе, біліп алыңыздар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ауыр бір сөз келген. Жер бетінде қандай күнә болса да Алла Тағала сабыр қылады екен. Кейбір сол хадистің тәпсіршілері жазады, періштелерге жазба деп айтады екен. Періште жазба деп тұрады екен да, бірақ ата анаға ақ қылған адам болса, бірден күнәсін жазады екен да, өзінің рахметінен қуады екен. Ата анаға ақ болған адамды Алла Тағала өзінің мейірімінен қуады екен. Ата анаға ақ болу дегеннің шегарасы бар ғой. Субханалла, мен айтуға тілім бармай, өте ауыр нәрсе. Ол үлкен күнәлердің қатарында адам өлтіру. Қандай ауыр ата анаға адам өлтіру, мына жақта ол кейінгі қатарда. Аллаға серік қосу. Өте үлкен күнә болса, соның жанында ата анаға ақ болу тұрады. Соның жанында ата анаға ақ болу тұрады. Ата анаға ақ болу қандай десе, бір сахаба айтыпты. Ата анаң мынау болады десе, мен келіспеймін десең, сен ақ болдың депті. Ол дұрыс айтса да, дұрыс емес айтса да дейді. Мен келіспеймін дедің ба? Сен ақ болдың дейді. Сенің оқыған намазың да, оразаң да, қажылығың да, жасаған құлшылығың да бәрі далаға кетеді. Құдай содан сақтасын бауырлар. Ата ананың алдындағы нәрсе өте нәзік дүние бауырлар. Көп адам оны жеңілдік санайды. Бұл тексіздік,